Не болып қалды, Нұрай, тыныштық па? Фотоны ұмытып кетіппін ғой. Айттым ғой мен саған, суретті ұмытып кетпе деп. Жапшы аузыңды, Әлихан. Айттым ғой, Нұрай міндетті түрде бір заттарын ұмытады деп жүреді. Айтсаң, тағы ренжиді дейсің ғой. Сол ғой. Жігіттер, қазір студияға барған соң Нұрсұлтан ағамен бірінші мен түсейін суретке. Таласып, позор болып жүрмеңдер. Келістік пе? Неге бірінші сен түседі екенсің? Өйткені мен бірінші айтып қойдым. Бірінші түстің не, соңында түстің не, айырмашылығы жоқ қой, бәрібір емес пе? Бәрібір болса, сен соңында түсесің, үндемей тұра бер. Бастысы, Нұрсұлтан аға студияда болса болды емес па? Басқа жаққа түсірілімге кетіп қалса, не істейсіңдер? Иә, ол да мүмкін. Жарайды, бұйырғанын көреміз. Сәтін салса, жолығармыз, болмаса, амал қанша. Амал қанша емес, мен ол кісіден автограф алмағанша, суретке түспейінше кетпеймін. Бәріміздің де ойымыз сол негізі. Суретті алдың ба, әлде тағы да ұмытып кеттің ба? Қойшы, Әлихан, тез болыңдаршы, кеттік.